Жалғастырайық. Альянс Семей. Достар, негізі халықты қарапайым нәрсемен де таңғалдыруға болады екен. Сонымен Астана қаласынан алыс орналасқан аудан автобус сирек кездесетін аялдама. Көреміз. Автобус қайда жүр? Автобус қайда жүр деймін? Қалада көлік кептелісі болып жатқан шығар. Сол себепті кешігіп жатқан шығар. Мүмкін. Енді неме істейміз? Дархан, білмедім. Con los terroristas. Ей, кет деме сендерге, кет деп неме істеуші мыналар, а? Жан шықырлар, а? Неме істеушісіздер, а? Мынау менің жерім, менің жерімде билеген несі? Мына жерде мен шемішке сатамын. Аға лейтенант, аға лейтенант Баев. Неме шемішке алып отырсың қоғамдық жерде, а? Кешіріңізші, рас. Жоқ, қалай кешіріңізші? Қоғамдық жерде. Кешіріңізші, аға, қайта алмай рас айтамын, аға. Екінші, екінші, бұл екінші. Мұнда қылмыскер ұсталып. Ар жақта ғой, ар жақта. Тоқтат! Осы шемішке сататын апалар ұстағанша мемлекеттің ақшасын жымқырып жүргендер ұстамайсыздар ма? Соншама ұстағансыздар. Алло. Аялдамаға келдім. Бірлігім бітіп бара жатыр. Бірлік лақтыра салшы. Міне автобусында келе жатыр. Ал, отыр балам. Рахмет, аға. Кеттік. Аға, тоқтай тұрыңыз, анда әже келе жатыр. Аға лейтенант Баев, қоғамдық жерде не істеп жатсың? Ұялсаңызшы кішкене. Аға, кешіріңізші. Қалай кешіріңізсің? Жасың деген 40-та, ұялсаңызшы. Аға, кешіріңізші, қайта алмайды, рас айтамын, рас айтамын, қайта алмайды. Болды, протокол толтырамын, көрсетемін мен сендерді темекі тартқанды. Кешіріңізші, аға, рас айтамын, аға, қайта алмайды, рас айтамын, аға. Қоғамдық жерде темекі тартып деген артыршы, кішкене, артыршы. Қайта алмайды, рас айтамын, аға, рас аға. Екінші, екінші, бұл екінші, тезірек кел, мында қылмыскерді ұстап алдық. Тез, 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 тез. Ар жақта деймін, ар жақта, иә. Тоқтат! Осы мен ұстағанша шемішке сататын апаларды ұстамайсыздар ма? Мұңайма, Ержан, мұңайма. Ондай-ондай болып тұрады. Қызымен барылды ұрысады, мен де қызымен ұрысамын. Үйленіп алған, бірақ та қызымен ұрысамын әлі. Сен әлі әдемі, сүйкімді, семіз баласың. Қыздар болады сенде әлі, мүмкін. Не ғой, не үшін ұрыспадыңдар? Қымбат көйлектері, қымбат сырғалары, қымбат аяқ киім және сумкалары, қымбат киімдері жараспайды оларға, мүлдем жараспайды. Мұрты бар қыздарға. Қызының мұрты бар ма? Нұрсұлтанында қызының мұрты бар, әне автобуста келе жатыр, әне. Осы отырып қашып қаламыз. Аға, орын бар ма? Ау! Орын бар ма деймін? Орын жоқ. Мен жарайды, бір нәрсе қылып отырасың. Кеттік. Еңкей. Сыймайсың, қайдан шық. Қаттырақ еңкейші, қаттырақ еңкей. Ал. Сыймайды мынау. Қойшы, жаяу бара салайық екеуміз. Аға, қашан жүреміз? Ау! Қашан жүреміз деймін, аға? Тағы бір 3-4 бала келсін, сосын жүреміз. Қойдыңшы, аға, сабаққа кешігетін болды ғой, мен шығам көліктен. Ей! Аға, болды, жүрейік та. Отырыңдар, отырыңдар. Отыр. Аға, мынау автобус толып тұр ғой, сыймаймыз. Сиясыңдар бәрін, сиясыңдар. Сыймаймыз деймін, аға. Көңіл тиса, бәрі сияды. Сиясыңдар. Құрметті достар, жалпы біздің өмір көптеген аялдамалардан тұрады. Мысалы, махаббат аялдамасында берік болу керек, білім аялдамасында ақылды болу керек, еңбек аялдамасында төзімді болу керек. Ал барлық осындай қасиеттерді жинайтын аялдама — ол Жайдарман. Альянс Семей.